жыраулық өнердің кәдімгі төл басында тұратын Жиенбай, Базар Тұрмағанбет аталарымыз, сондықтан Тұрмағанбет атамыздың бір шөлмек дейтін бір толғау бар еді, соны орындап берейін, қабыл алыңыздар. Бәрекелді. Сөйлеген сөзім аңғайлы, құмартып халқым тыңдайды. Шайырдан шатақ сөз шықса, келістік етіп көбісі бір-біріне ымдайды. Сөз өлшеуін білмеген шағала шашулайды. Кәнікі зергер кәтекі орынсыз дүкен құрмайды. Кездік соқса кемсінбей өткізіп саннан шаңдайды. Қылуатсыз қасыпа орынсыз мәжіліс құрмайды. Мұзды балақ қанды көз аң көрмей мойнын бұрмайды. Тал жебектей таза сөз еш жеріңді де шармайды. Шақындатпа шаныңа ниеті бұзық сұмрайды. Жазғанда сөзім қыдырды, орал менен торғайды. Харизм жұрты хабарлы, Шорахан төрткіл шымбайды. Киіз үйлі қазақтың есіткен жері сөзімді аяқ асты қылмайды. Бұл мәуретпен жүргенде жас деген шіркін ұлғайды. Бәхәрдағы көп ұлғалы шілдайы түссе қурайды. Үйреніп қалған он саусақ ұста деп қалам тынбайды. Шан барда тілім шайтаңда мезгілсіз шөлмек. Санбайдың